Көрерменде күлкіге қар қылған Шымкент шоу Түркістанға келді. Олар бүгін Конгресс Холл кешенінде концерт бермек. Келі шахар жұртшылығына театр артистері қандай жаңа бағдарлама әзірлепті. Тікелей қосылымға дайын тұрған тілшімізді тыңдап көрейік. Бағдаулет, сен эфирдесің. Я қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Мінекей Түркістан шаһарына күллі оңтүстік өңірге белгілі Шымкент шоу театры гастрольдік сапармен келіп қалған екен. Қазір концерт басталудың аз ғана алдында, ал қазір театрдың актерлары болса, осында соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Олар жалпы Түркістан жұртшылығына қандай жаңа қойылыммен келген екен, соны біліп сұрап көрейік. Ендеше кеттік. Ассаламу алейкум. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Ассаламу алейкум, амансыздар ма? Я, мінекей, соңғы дайындықтар пысықтап жатыр екенсіздер. Жалпы Түркістан жұртшылығына қандай жаңа қойылыммен келдіңіздер? Құдай қаласа, енді халық қазір көріп бағасын береді. Алып келгенімізді енді сахнаға шығарамыз. Енді көреміз. Жалпы енді сізді қалың көпшілік осы Зузу Зың-зың күлпаш телесериалындағы Мәкөнай рөлімен таниды. Актерлер де сол рөлімен белгілі. Жалпы сериалда, кинода ойнау қиын ба, әлде осы театр сахнасында ойнау қиын ба? Негізі театрда қиын ба негізі. Кинода сен қателесің, бөліп түсіре береді, тоқтатып түсіре береді. Олсын. Кинода сенің жағдайың жасалған. Барлық мүмкіндікті пайдалана аласың, ал сахнада сен мына жер дұрыс болмай қалды, қайтадан ойнамаймын деп айтпайсың ғой, ойнаймын деп. Бәрі сахнаның аты сахна, киелі сахна, қалай ойнап шықтың соған байланысты. Ал енді өзіңізде осы орта жастан асып алыңыз, жалпы Мәкөнай рөлін қанша жасқа дейін сомдау жоспарыңызда бар? Мен жоспарым жоқ, просто халықтан сондай ұсыныс көп келеді. Мәкөнайды тоқтатпаңдаршы, ютубта жан жақта, әлеуметтік желіде қарасаң, біздің Мәкөнайды бала шағамызбен жақсы көреміз деп айтып жатады. Енді маған да түспеймін деп айта алмайсың, өйткені бірақ өзім дүнием болса, мен тоқтата салуым мүмкін. Ал бұл жерде ұжымдық жұмыс болған соң, олар не айтады, біз режиссер ойна десе ойнаймыз, ойнама десе тоқтатамыз. Жақсы, ендеше сәттілік бүгін концерттеріңізге. Одан бөлек мінекей Шымкент шоу театрының белгілі әртісі Дәурен мырза да осында соңғы дайындығын пысықтап жатқан көрінеді. Ассаламу алейкум. Дәурен мырза, қош келдіңіздер. Жалпы көңіл күй қалай, одан бөлек дайындық қалай, сол туралы айта кетсеңіз. Көңіл күй мен дайындық құстың қанаты сияқты екі бірдей болып тұр. Дайындық та күшті, көңіл күй де күшті. Иә. Ал енді бүгінгі осы концертте қандай рөлдерді сомдайсыз? Бүгінгі концертте менің өзі екі рөл, көп ойнамаған рөлім. Біреуі шалдың рөлін ойнаймын. Екінші қатал әкенің рөлін ойнаймын. Кәдімгідей қызын қызғанатын өзі. Бірақ жүрегі жұмсақ, түрінен адам қорқа беретін кісілер болды. Соны рөлді сомдап көремін енді. Дегенмен тәрбиеге берік кісілер ғой. Иә, тәрбиеге берік кісілер. Соны сендіруге тырысамыз енді. Сенбей қалсаңдар кешірім сұраймыз. Ал енді өзіңіз айта келіңізші, жалпы сізге қандай образды сомдау қиынға соғады? Образды, любой образ қиын ғой. Берілген барлық образды режиссер егер тапсырма беріп ол түсіндірсе, мүмкін оңай болу мүмкін. Кейде біз өзіміз сценарий жазып, өзіміз неғаннан кейін кейіпкерлерді ауыс-ауыс ойнаймыз да, сол кезде сол кейіпкерді сомдау қиын. Өйткені ол характердің қандай екенін біз түсіне алмаймыз, соны іздейміз. Адам характерін тауып алсаң, ол образ оңай болады. Енді осыған дейінгі сомдаған образдарыңыздың ішінде мәселен ең қиынға соққаны, жалпы жауапкершілігі, ауыртпашылығы болғаны? Осы жаңағы не қатал әке бар ғой, сол өзі образ характерін табу қиын болды. Характерін таптым да, соның образындағы рөлді беру маған қиын болды. Бірақ мен өз ойым, ішкі түйім оны 100% болатын болса, мен соның 30% бере алдым деп ойлаймын. Өйткені көңіл өзіме шыққан жоқ, өзім елестеткеннен бөлек болды. Қиын рөл маған сол болды. Ол қатал әке деп айтылады, ол ютубта да бар, көрсеңіздер болады. Сол кезде баға бересіздер, комментарий жазыңыздар. Жақсы, көп-көп рахмет, Дәурен мырза. Ендеше бүгінгі концертке сәттілік тілейміз. Жақсы. Иә, мінекей құрметті көрермендер, жалпы бүгінгі концертке ұйымдастырушылардың айтуы бойынша билеттер толықтай өтіп кеткен көрінеді. Ал осы концерттің толық нұсқасын алдағы уақытта Түркістан телеарнасының эфирінен көре аласыздар. Құрметті әріптестер, мендегі бар ақпараттар легі әзірге осындай, сөз сізгені өздеріңізде. Дер кезінде жеткізген ақпаратыңа рахмет, Бағдаулет.